Аймақ басшысы Асқар Шахаров жиналғандарды құттықтап, құтқарушылардың еңбегін жоғары бағалады. Олар тұтанған өртті дер кезінде сөндіріп, жеделдік көрсетті. Тіпті көктемгі су тасқыны кезінде де адамдарды қауіпсіз жерге көшіруде ептілік танытқан болатын. Су тасқыны кезінде облыста 1605 адам құтқарылды. Оның 43 бала, 1500-ден астам адам эвакуацияланды. 188-ine медициналық көмек көрсетілді. Су тасқыны кезінде апатта ойын қолдық. Kançama jandarda aman kalındı. Bolmağan sıyaqtı. Bırak, uzun tarih bolıp kaldı gönde. Son özünde, kazır ülken tajiribe alıp, olaşıqta, men, jeke basın özün, sizlerge toluqtay senemin, kanday jağday bolsa da, alıp şıqatında da, ömürmen sanaspay, barıp, kanday, kalıp bolsa da, öz müddetlerin toluqtay orındaydı kendisindir. Sonundan, басып сіздерге тағы да рахмет айтамын. Жоғары кәсібилік үшін облыстық төтенше жағдай департаментінің 20 қызметкері марапатталды. Еңбегі еленіп, марапат төрінен көрінгендердің бірі Әкежан Жеңісбекұлы. Ол Ырғыз ауданының нөмірі 12-ші өрт сөндіру бөлімінің құтқарушысы. Ол тасқын кезінде Мамыр ауылының тұрғындарын қауіпсіз жерге көшіріп, бөгет салуға атсалысты. Осы мамандық таңдаған себебім енді бай бұрыннан қызығатынмын негізі. Жалпы адам өмірін құтқарған осы салада жұмыс істеген адам. Су тасқыны кезінде Ырғыз ауданында өздеріңіз білесіздер, қатты су тасқыны болды. Нұра Ырғыздың өзінде сол уақыттарда бір айлап, екі айлап сол жақта жүрдік. Нұра ауылында, Мамыр ауылында, Бешір ауылында біздің қызметкерлер жүрді барлығы. Барлығы бірдей қызмет етті халықтың игіліне. Тасқан жойуға барлығы үлестерін қосты. Мысалы, күн демей, түн демей жұмыс атқарған күндер болды. Түнімен жаңа бөгеттерді күзетіп, бұзып кетпесін деген сияқты. Түнімен ұйықтамаған күндер де болды. Облыстағы құтқару жасағының материалдық техникалық базасын жаңарту үшін бюджеттен 1,8 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа 8 бірлік техника мен 588 қажетті жабдық сатып алынды. Ботагөз Сахитжанова, Армандос Мағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.